Қозы көрпеш, Баян Сұлу телехикаясында басты рөлді сомдаған қыз белгілі шенеуніктің қызы болып шықты. Бұл туралы желі оқырманының сөзіне сүйенген танымал заңгер Айгүл Орынбек мәлімдеді. Айтуынша, Баянның рөлін сомдаған Гүлзада Тұрлаш есімді бойжеткен Алматы облысы әкімі орынбасарының қызы екен. Тілімнің қорланғанын көріп қатты жүрегім ауырды. Халықтың шырылдауы орынды. Басты рөлді ойнаған қызда ешқандай қазақылық жоқ. Актриса дұрыс таңдалмаған. Қазақтың мәдениетін ашып көрсете алмаған. Бәрінің пікірін оқып шықтым. Біраз елге танымал ағапаларым ашынып отыр екен. Ұлттық идеологияның құлдырауы деп осыны айту керек. Ал Баян ханымға келер болсақ, Баян ханым, егер таза болсаңыз, мынандай әңгімелер ермеседі артыңыздан. Спонсорларды лақтырып, сериал түсіргеніңіз үшін жер алып жатсаңыз, бұл нағыз коррупция. Мұны жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі тексеріп көргені дұрыс болады деп ойлаймын. 54 миллион теңге жерде жатқан ақша емес. Халықтың салығы, халық өз қаржыларының қайда кетіп жатқанын сұрауға құқылы, деп мәлімдеген заңгер желіден алынған мәліметтерді жария етіп, Баян Мақсатқызы Гүлзада Тұрлашты сериалға түсіру үшін оның әкесінен 800 гектар жер сыйға алған. Алматы облысының аумағында орналасқан жер Алагөзованың сіңлісі Бағым Мұхиденованың атына жазылыпты. Алматы облысы әкімінің баспасөз хатшысы Ғалым Мұрат Жүпіл Гүлзада Тұрлаштың әкім орынбасары Ләззат Махатұлы Тұрлаштың қызы екенін растады. Алайда ол Гүлзаданың арнайы кастингтен өткенін алға тартып, ол үшін арнайы жер бөлінгенін жоққа шығарды.